83-ші музыкалық маусымын ашқалы отырған Исабай Зақов атындағы облыстық филармония жаңа музыкалық жоба әзірледі. Джаз оркестрі сүймелдейтін баритон триосының кеші аншлақпен өтті. Толығырақ келесі сюжетте. Сәулем мені ойландырған, сенің жарқын келбеті. Жазғы демалыстан кейін Исабай Зақов атындағы облыстық филармонияның әртістері күш жинап жаңа маусымды жаңа леппен бастады. Үш солистің дауысы бір деммен тыңдалды. Негізі бұл күтпеген концерт. Басында біз жоспарда болған жоқ осы концерт. Біз кішігірім бұрында бізде «Мелодия любви» деген Муслим Магомаевтың атына шырқалған концертіміз өткеннен кейін. Сол кезде кішігірім ой туындады. Осындай бір концертімізді берейік деп. Мен жанымдағы әріптестерім Алмас Мүкатай, Айбар Ашкеев, үшеуміз бірігіп, біздің енді заведующий дейміз, Малика Катай Маликенің арқасында осындай жақсы бір жоспарланған концерт жасадық. Және де осы концертке барлығы бізге болысты. Шерняз би ансамблі, джазовый оркестр. Осылайша трио қосылып кеште 13 әнді шырқады. Жеке-жеке бір әнмен де ортаға шықты. Во-первых, у нас появились выдающиеся, можно так сказать, солисты, баритоны. Біріншіден бізде керемет баритондар пайда болды. Сол қуантады. Олардың базасы жақсы, білімдері жоғары. Сондықтан бағдарламаны таңдау, жасау қиын болмады. Ешқашан санамыздан өшпейтін классикалық туындылармен қуантып отырмыз. Произведениями классического репертуара. Бірінші блок, тек қана қазақша өлеңдер шырқалды. Екінші блокта эстрадалық өлеңдер минуспен айттық, және де үшінші блокта біздің Виктор Тимофеевич атамызбен бірге симфонический оркестрмен өнерімізді көрсеттік. Үш баритон көрермендерге қазақ кеңес кезеңіндегі және шетелдік музыкадан сусындатты. Жиналған халық өнерпаздардан қошеметін аямады. Самал Қалиқызы, Анастасия Ерш, Евгений Олейник, Алексей Мехедов, Дәурен Сыздықов, Ертіс Ақпарат.